Индиретретмен бастасақ, ұлттық бірыңғай тестілеуден 2 жылдан бері бірде-бір түлек жеті алмаған ең жоғарғы көрсеткішке алматылық мектеп бітіруші ие болды. 140 балл жинаған қыздың есімі Шиара Құдайбергенова. Нөмірі 123-ші мектеп гимназияның түлегі. Көптің ішінен суырылып шыққан Шиараны Алматы қаласының әкімі қабылдап, сыйлығын беріп үлгерді. Сонымен бір сұраққа да кідірмей, ұбытудан ең жоғарғы бал жинаудың құпиясы қандай. Шиараның сынақтағы сырын әріптесі Мақсат Толықбай біліп қайтқан еді. Қуаныштан төбесі көкке бірелі жетпей тұрған Шиара Құдайбергенованың телефонына кешеден бері құттықтаулардан тыным жоқ. Ең жоғарғы бал жинап, қазірған Алматы қаласы әкімінің қабылдауынан шыққан бойжеткен ұпайын естігендегі алғашқы таңданысы мен толғанысын камера алдында жасыра алмады. Балымды күтіп, мешіттен шүкір намазын оқып отырған. Сол кезде ағайым звандап, Шиара, сен осында жылап жатыр да, барлығы айғайлап, шыңғырып. Мен түсінген жоқ, ағай қанша, қорқып тұрмын. Проходной бар ма ағай деп, ең бастысы сол сұрақ болды. Енді міне Шиара үшін қобалжу да, сан күдік те артта қалды. Білімі сын сағатта ақталды. Айтпақшы Бауыржан Байбек, ендігі арманың не деп сұрағанда, жас түлек кідіріп қалмады. Арманым Назарбаев университетіне құжат тапсырып, логистик маманы атану деді. Қадамына сәттілік тілеген шаһар басшысы да сыйлықсыз қайтармады. Көптеген кітаптарды сыйлыққа тартты, гүлімді берді, ноутбук сыйлады. Ең бастысы ол кісіден сыйлық алу мен үшін бір үлкен мәртебе болды. Қазір атағы жер жарып тұрған нөмірі 123-ші мектеп гимназияның директорының айтуынша, қалған шәкірттері де 100 балдан кем жинамаған. 102 оқушының ішінде 82-сі 100-ден жоғары бал алды. Орташа балымыз біздің 114-те 52 балды құрады. Бабы келіскен соң бағы жанды дерсіз. Әйтпесе Шиар Әбдірахманқызы ең жоғарғы балды қалай жинады дегенге ұстаздардың бөлсе қоятындай құпиясы жоқ. Бәрі де тынымсыз еңбектің нәтижесі. Соңғы 2 жылда таңғы 4-тен бастап дайындалатын дейді. Ал Шиара үшін дайындық кітапшалардың көмегі көп бопты. Эдукон компаниясының сұрақтары келді, жартысынан көбі ұлттық бірыңғай тестілеуде келді. Және де 123-ші мектеп гимназиясының ұстаздарының арқасында осындай жетістікке жеттім. Соңғы мәлімет бойынша 139 балмен екінші орынға шыққан Дәулет Хамзин есімді түлекте Алматы қаласының тұрғыны. Тестілеу әлі 4 күн бойы жүреді. Айтпақшы айтқан сөзден тайқып кетпесе, ұлттық тестілеу орталығының директоры Рамазан Әлімқұлов ең жоғарғы бал жинаған алғашқы түлекке өзі смартфон сыйлаймын деген. Мақсат Толықбай, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.